Қазақстандық модель Айя Шалқары 2018 жылдың 100 әдемі келбет байқауының номинациялық тізіміне енді. Бұл туралы DC Candler каналының Instagram парақшасында хабарлайды. Бүгін күні дауыс беру басталды. Ол үшін сіз DC Candler-дің Insta парақшасына кіріп, отандасымызға лайк басуыңыз қажет. Сонымен қатар, Айядан басқа бұл номинацияға американдық актерлер Блейк Лайвли және Скарлетт Йоханссон, «Игра престолов» сериалының актрисасы Софи Тернер, ресейлік фотомодель Екатерина Кобесында ақталықтылар да кірді. Айта кетейік, өткен жылы әнші Димаш Құдайбергенде ерлер арасында 2017 жылдың 100 ең әдемі келбеті тізіміне кірген болатын. Осылайша әнші 76-шы орынға ие болған еді.